Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Ернұрғой YouTube арнасы. Бүгінгі видеода біз сіздермен бірге жақында шыққан өте бір қорқынышты біртүрлі құбыжықтардың бірін сіздерге айтып беретін боламын. Өздеріңіз көргендей жақында неше түрлі біртүрлі құбыжықтардың бірін көрген боларсыздар, және де олардың өлең айтуы да біртүрлі. Алайда оның қазақша аудармасы өте қорқынышты. Және осы құбыжықтардың бірі Тун-Тун Сахур ағаш кейпінде келген құбыжықты бүгін мен сіздерге айтып беретін боламын. Сол себепті видеоны үзбей соңына дейін көріп, және де арнаға міндетті түрде тіркеліп, қолдау көрсетіп, тезірек 1000 подписчикке дейін жеткізіп тастайық. Ал көп созбай видеомызды бастаймыз. Legno Mostro немесе ағаш құбыжығы, Италия аңызы. Италиялық TikTok және YouTube балаларына арналған аңыз. 2022 жылдан бастап Италияда Legno Mostro, ағаш монстры деген мультимедиялық кейіпкер кең таралды. Ол орманда тұратын ағаштан жасалған адам тәрізді жаратылыс, бейбіт көрінгенімен түнде мазасыз мінез көрсетеді. 360 бейнелер тренді. Балалар мен жасөспірімдер арасында виртуалды қорқынышты тәжірибелер трендке айналды. Ол кейіпкерлер сондай видеоларға бейімделіп жасалады, яғни экранды қозғалатын сайын артынан шыға келеді, немесе жан-жағынан бақылап тұрады. Көрерменге бұл кейіпкерді алғашында достық пішінде көрсетеді, бірақ оқиға дамыған сайын оның арам ниеті ашыла бастайды және түрі де өзгере бастайды. Бұл балалар психологиясына әсер ететін қорқынышты қызығушылық элементі болып табылады. Дәл мынау кейіпкер мультфильм стилінде жасалған, бірақ оның үлкен көзі мен беймәлім әрекеттері психологиялық түрде көрерменге үрей тудыра алады. Италияның бір түкпірінде ескі қарағайлы ормандардың арасында жергілікті халық баяғыдан бері бір жұмбақ жаратылысты айтып келеді. Оның аты нақты белгісіз. Бірі оны Legno Mostro десе, ағаш құбыжық деп атаса, енді бірі жай ғана бассын таяқша дейді екен. Бірақ бәрі бір нәрсеге сенеді, ол тірі және ол сені бақылайды деген. Бұл құбыжық биіктігі 2 метрден асатын, тұтас ағаш денелі құбыжық, бетінде таңғажайып күлімсіреуі бар, бірақ көзі тым үлкен әрі терең. Ішіне қарап тұрған адамды бірден үрей билейді. Оның қолында әрдайым ағаштан жасалған алып шоқпар немесе беймәлім таяқ болады. Түнде ол ағаштардың арасынан шығып баяу қозғалады, басында дос сияқты көрінеді, күлімсіреп жақындап келеді, бірақ жақын келген сайын оның күлкісі қатып қалады, ал көзі бір нүктеге қадалады. Аңыз бойынша, егер сен оны байқап қалсаң, қашуға болмайды, тек көзіңді жұмып тұру керек. Егер сен оның күлкісіне жауап ретінде көрсең, ол сені ешқашан жібермейді. Ол тек түннің ең қою қараңғы сәтінде шығады, көбінесе 3 немесе түнгі сағат 4 арасында уақытты күтеді. Кейбір куәгерлер оны 360 градусқа бұрылып қарап тұрған кезде ғана байқаған, әдеттегі көзбен көрінбейді, тек айналаға мұқият қарасаң ғана ағаштар арасынан көздері жылтырап тұрады. Ал енді осы құбыжық туралы қызықты фактілер. 1954 жылы Италияның шағын деревнясында бір топ бала орманда жоғалып кеткен. Іздеушілер тек бір баланың мынадай сөздерін жазып алған. Ол күліп тұрды, бірақ ол тірі емес деді. 360 градус видеоларға келетін болсақ, ол кейіпкерді көрсететін видеолар виртуалды қорқыныш тәжірибесінде арналды. Ойыншылар немесе көрермендер экранды айналдырып бақыламаса, құбыжық байқалмайды. Ол өте ақырын қозғалады, бірақ сен басқа жаққа қараған сәтте ол бірден саған қарай жақындайды екен. Кейбір ғалымдар мен аңшылар Сахур мен Legno Mostroны бірдей тылсым энергиядан туған деп санайды. Әлемнің әртүрлі жерлерінде осындай орман құбыжықтары бір-бірімен байланысқан болуы мүмкін. Мистикалық болжам болса, осы Legno Mostro қарапайым құбыжық емес, ол орман рухының бұзылған түрі. Әрбір ағаш кесілген сайын оның күші артып отырады дейді. Егер бір күні түнде орманнан сыбыр естісең, артыңа қарама, себебі ол сені күтіп тұр деген Италияның осындай бір қорқынышты бір сөзі бар екен. Ал достар, осылайша видео өз мәресіне жетті. Сахур атты ағаш құбыжық туралы деректер сіздерге ұнады ма? Егер де видеоның соңына дейін көрсеңіздер, онда міндетті түрде арнаға тіркеліп лайк басып, қоңыраушаны шертуді ұмытпаймыз. Келесіде қандай видео түсірейін, немесе осы туралы тағы да екінші бөлімін түсірейін бе, сол туралы пікірге қалдыра кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен, Ернұрғой YouTube арнасы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.